Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 7. Құстар біздің досымыз. Занятие проводится по учебнику «Қазақ тілі», «Балапан», издательство «Көкжиек Горизонт». 3 класс, книга 1, раздел 1, страницы с 22 по 24. Давайте прочитаем и переведем следующее выражение. Біздің достарымыз. Наши друзья. Сендердің достарың. Ваши друзья. Олардың достары. Их друзья. Мен қорғаймын. Я защищаю. Сен қорғайсың. Ты защищаешь. Ол қорғайды. Он защищает или она защищает. Новые слова сегодняшнего занятия. Жаңа сөздер. Құстар. Птицы. Қорғайды. Защищает. Охраняет. Көгершін. Голубь. Тоқылдақ. Дятел. Қарлығаш. Ласточка. Раздел «Дұрыс айт». Произноси правильно. Құстар. Пишется тоқылдақ. Читается тоқылдақ. Пишется көгершін. Читается көгершін. Прочитаем и переведем надписи к иллюстрации. Тоқылдақ. Дятел. Қарлығаш. Ласточка. Көгершін. Голубь. Құстар біздің достарымыз. Птицы наши друзья. Олар табиғатты қорғайды. Они защищают природу. Задание 1. Прослушайте аудиотекст. Если у вас есть трудности с восприятием казахской речи на слух, то на ваших экранах выделенный красным цветом транскрипт. Далее нужно переписать вопросительные предложения, вставив вместо многоточий вопросительные слова. Табиғатта көп құстар бар. Құстар да жанды табиғатқа жатады. Олар табиғатты қорғайды. Біз құстарды қорғаймыз. 1 сәуір құстар күні. О чем говорится в аудиотексте? В природе есть много птиц. Птицы тоже относятся к живой природе. Они защищают природу. Мы защищаем птиц. 1 апреля – День птиц. А теперь перепишем вопросительные предложения, вставив вместо многоточий вопросительные слова. Напоминаю вам, что вопрос «кім», «кто» относится только к людям. Ко всему остальному относится вопрос «не», «что». Какие вопросительные предложения у нас получились? Тоғайда нелер бар? Или тоғайда не бар? Что есть в лесу? Второй вариант чаще используется в разговорной речи. Құстар қандай табиғатқа жатады? К какой природе относятся птицы? Құстар нені қорғайды? Что защищает птицы? Құстарды кім қорғайды? Кто защищает птиц? 1 сәуір қандай күн? 1 апреля какой день? Задание 2. Нам опять понадобится наш аудиотекст, а вернее его транскрипт. Он на ваших экранах выделен красным. Опираясь на этот текст, мы должны переписать предложение, вставив вместо многоточий правильные слова, а затем расположить предложения в порядке, как они упомянуты в аудиотексте. Что у нас получилось? Тоғайда құстар бар. Құстар табиғатты қорғайды. Біз құстарды қорғаймыз. 1 сәуір құстар күні. В лесу есть птицы. Птицы защищают природу. Мы защищаем птиц. 1 апреля – День птиц. Задание 3. Нужно прочитать текст и поставить к каждому предложению вопрос. Сперва мы прочитаем и переведем текст. Құстардың пайдасы көп. Тоқылдақ ағашты қорғайды. Оны орман дәрігері деп атайды. Қарлығаш егінді қорғайды. Көгершіндер бұрын хат тасыған. Құстар да жанды табиғатқа жатады.
От птиц много пользы. Дятел охраняет деревья. Его называют лесным доктором. Ласточка защищает посевы. Голуби раньше переносили письма. Птицы тоже относятся к живой природе. Какие вопросы мы можем задать к этим предложениям? Құстардың пайдасы бар ма? Есть ли польза от птиц? Или құстардың пайдасы қандай? Какая польза от птиц? Тоқылдақ нені қорғайды? Что защищает дятел? Тоқылдақты қалай атайды? Как называют дятла? Қарлығаш нені қорғайды? Что защищает ласточка? Көгершіндер бұрын не істеген? Что раньше делали голуби? Құстар қандай табиғатқа жатады? К какой природе относятся птицы? Задание 4. Перед нами изображение 3 птиц. Мы должны по имеющемуся образцу составить предложение. Бұл не. Что это? Напомню, что птицы – это не кто, кім, а что, не. Образец. Бұл көгершін, ол хат тасиды. Это голубь, он носит письма. А теперь по аналогии. Дятел. Бұл тоқылдақ, ол ағашты қорғайды. Это дятел, он защищает деревья. Ласточка. Бұл қарлығаш, ол егінді қорғайды. Это ласточка, она защищает посевы. В 5 задании надо, используя схему, написать предложение. Рассмотрим первое предложение. Құстар менің достарым. Птицы мои друзья. К слову «дос», «друг», мы добавили множественное окончание. Достар, друзья. Поскольку речь идет о моих друзьях, надо добавить притяжательное окончание «м». Итак, со всеми предложениями. Что у нас получилось? Құстар сенің достарың. Птицы твои друзья. Құстар оның достары. Птицы его или ее друзья. Құстар біздің достарымыз. Птицы наши друзья. Құстар сендердің достарың. Птицы ваши друзья. Құстар олардың достары. Птицы их друзья. Құстар сіздердің достарыңыз. Птицы ваши друзья. В вежливой форме. Құстар адамның достары. Птицы друзья человека. Задание 6. Нужно составить диалог с использованием ниже перечисленных вопросов. Мы можем составить примерно такой диалог. Сен қандай құстарды білесің? Мен тоқылдақты, көгершінді, қарлығашты білемін. Құстардың табиғатқа қандай пайдасы бар? Құстар ағашты қорғайды. Құстардың адамға қандай пайдасы бар? Құстар егінді қорғайды. Саған қандай құс ұнайды? Маған қарлығаш ұнайды. Құстар неге жанды табиғатқа жатады? Себебі олар өседі, өзгереді. Каких птиц ты знаешь? Я знаю дятла, голубя, ласточку. Какая польза природе от птиц? Птицы защищают деревья. Какая польза людям от птиц? Птицы защищают посевы. Какая птица тебе нравится? Мне нравится ласточка. Почему птиц относят к живой природе? Потому что они растут, изменяются. Раздел Келжаттайк. Выучим наизусть. Табиғат осынау, бай екен досым-ау. Природа оказывается настолько богата, мой друг. Раздел Есте сақта. Запомни. Эти выражения вы должны запомнить по результатам сегодняшнего занятия. Көгершін, тоқылдақ, қарлығаш, құстар. Голубь, дятел, ласточка, птицы. Олар біздің достарымыз. Они наши друзья. Құстар табиғатты қорғайды. Птицы охраняют природу. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!